Достар, бүгін біз прикол түсіреміз. Ал жарайды. Көресің. Қызды жібер, полиция! Ей, сендер не істейсіңдер? Ой, кім настрой? О, о, ей, шах. Ей, ей, не істейсіңдер сендер? Великке. Осыған подписаться етсеңіздер, сіздер қызықты бір нәрселер көретін боласыздар. Қызықты бір нәрселер көретін боласыздар. Ей, шал, сен бізді қайда алып барасың? Өлді ме екен? Қайда алып барасың? Көресің потом өзің. Бірінші кезеңді аяқтадың. Біз орманға баратық. Осында осындай жануарлар бар. Олар және де өте әдемі. Саған айттым. Мен адам ұрламаймын дедім. Білмеймін. Мына әдемі екен. Қазір бар ғой сен. Шын айтамын. Ей! О, міне қараңдар. Осындай махаббатты бастан кешірген марқұм жұбайыңыздың жолы болыпты. Мен арғы дүниеде Мына сол бір-біріңізді зат қой. табатындарыңызға сенімдімін. Аа! 10 миллион. Аа! Екеумізді Ай, шетелге жіберді. қашыңдар, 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 қаш, қаш, қаш. Ұшқан қандай керемет. 12. Бұнда кім келе жатыр? Ей, сарбаздар, қараңдар. А, әдемі екен. Оларды біздің неліктер шығарған. Мен жаңадан киген болам. Тында. Шынымен. О, әдемі екен, алсам бола ма шынымен? Ой. Бір, екі, үш. Дай, дай, қаштық. Барыңдар, бар. Ой, аман қалып түскен емеспіз. Мұнда не болып жатыр? Ай! Ай, бұны істеген қайсысы Не ол? болып жатыр? Ай! Не болып жатыр? Бүгін біз сабақ өтетін боламыз. Қатал түрде. Сендер анандай соғысқа дайындалуың керексіңдер. Тапаншамен, бәрімен атып, еще соғысты үйреніңдер. Мынау сендерге үйретін болады. Ей! Сол ма бізге үйрететін? Иә, сол. Мен анау. Яғни, анау ма? Болмай жатырмыз. Ей! Яхия маған тосын сый жасайын деп әкеліпті. Ал Менекше сәби туралы айтыпты. Содан Сау болыңыздар.